Франция астанасы Париждің солтүстігіндегі мигранттардың заңсыз лагері бұзылатын болды. Ал онда тұрған босқындар өз еріктерімен басқа шатырларға жіберіліп жатыр. Мигранттардың 300-і жаңа лагерге көшуге келісім берген. Европа 2015 жылы миграциялық... Үлкен дағдарысқа душар болғаны белгілі. Сол жылы бұл континентке Африка мен таяу шығыс елдерінен миллионнан астам адам қашып барды. Олардың айтарлықтай бөлігі әлі күнге дейін аймақ елдерінен тұрақты баспана алған жоқ.